Ladies and gentlemen, Dajahao, Assalamu alaikum. We continue our talk show about re-education camp in China. 如果新疆在教集中营的爆料节目即将开始，请关注我们。Бүгін біздің Атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисіне ерекше бір қонақ келіп отыр. Ол кісінің сіңлісі Қытайда тұтқындалады. Сол тұтқындалып 3 айдан кейін екінші сіңлісі күйіктен қайтыс болады. Күйіктен қайтыс болған сіңлісінің артынан құсадан кеткен сіңлісі қайтыс болған күннің ертесінде жерлеп келгеннен кейін шешесі қайтыс болады. Сөйтіп шешесімен бір сіңлісінен өлідей айырылып, туған қолындағы ең кенже сіңлісінен тірідей айырылып отырған апамыз Есетай Гүлпан туралы ақпараттармен бөлісеміз. Ал енді Есетай Гүлпан апа, өзіңізді таныстыра кетіңіз, камераға қарап. Атым Гүлпан Есетай қызы. Қазақстан азаматымын. 10-11 жыл болды келгеніме. Қазақстанда тұрасыз, Иә, Қазақстанның. Алматы облысының? Алматы облысы Ұзынағаш ауданы Самсы ауылында тұрады. Самсы ауылында тұрасыз, Самсы ауылы. Ұзынағаш, е? 11 жыл болды көшіп келгендеріңізге. Ал енді Қытайдағы мына тұтқындалған сіңліңіздің аты жөні? Күлән Есетай қызы. Күлән Есетай қызы. Ол осы өтіп кеткен 3 айда ұсталды ма? Сол 3 айдың аяғыма өзімді жақсы туыстыған айтпаған маған. Мөлшері сол 3 айдың? Иә, хабарласа алмаған, сол шешем мен сіңлімнің өліміне барғанда білдім ғой, соны. Нақты сұрай да алғам жоқ. Оғанға дейін ол білмей жүрдім. Білмей жүрдім. Ол 2018 3 айында ұсталды. Ал оның жаңағы сіңліңіздің өліміне барғанда? 19 күні сол сіңлімді жоқтап отырып, енді біраз ес-ақылдан кетіп қалдым. Сол кезде енді біраз ес-ақылын жиғанда кішкене сіңліммен шешемді баққан. Шешемді іздедім. Енді ол кәрісі осыдан мен көргенде қуаты бар болатын. Қызының немесінде адамдардың ортасында отырған шығар десем, шешем жоқ, сіңлім жоқ. Сонан соң мен шешем қайда, кішкентай сіңлім қайда дедім. Ел кірістіктеп қалды, туыстыға. Айта алмады. Сосын не жағдай болып қалды деп, мен мынандай саяси неменеге түсті, ақ көк деген қиялымда жоқтық. Әмбі өзім ес-ақылдан кетіп отырмын. Сіңілім көңіл сұрайын деп барған адам, айырылып қаппын. Топырағына да енді көргем жоқ қой, осыдан былай көрем енді. Содан сөйтіп отырсам, сол әптен кешкі жақын мешітке дастархан жайып айтып өткізді бәрін. Содан кейін кешкі жақын енді жиылып үйге қайтайық дегенде, жеңгелерім мен келіндерім айтты. Сіз енді кішкене ес-ақылыңыз жинаңыз, өзіңіз мықты болыңыз. Бізде әзір жаман-ақыр болып кетті, өзіміз білмей кеттік ес-ақылымызды. Өлімі бір жағынан, басқасы бір жағынан деген беттеріне қарағанда айтты. Күлән саяси үйренуге кіріп кеткен осыдан 3 ай бұрын. Мына содан күләш сіңіліме қайтыс болған сіңілім. Осы кіргеннен кейін қатты күйзеліп, шешеме қарап жатқан сіңілім кіріп кетті. Енді ол шешемнің күйі қалай болады деп қатты күйзеліп кетті. Содан төмендеп кетті. Содан қайтыс болды деді. Содан жыладым әр жерде, жылама. Біз деген сенен артық талай неметтік, біз саған білдіртпедік, айта да алмадық деді. Содан жылап сөйттім, не болып кетті деп. Ес-ақыл жоқ айтып, білмеймін не болып жатқанымды. Содан кеттік үйге барсам, шешемнің кірпігі қимылдап жатыр екен. Кірдім, шешем амандастым, білмейді. Жатқан бір әшейін табыт кірпігі ғана қимылдайды. Шешемен келдім деп бетінен сүйдім, құлағына айттым. Жоқ, ешқандай бұрынғыдай балам келдің бе, сағындым ғой деп маңдайынан сипай алған жоқ анам. Сонымен таңертесінде де сөйтіп жатты. Соның таңертесінде туыстар, сен ұзақтан келдің, ана сіңліңнің көріссе, бет көріспеген адамдар бар, соның жанында отыр. Мына жердегі бір кіші келіндер қарасын шешеңе деді. Сосын шешем бетін сипап бәрі қолынан ұстап кеттім. Содан қазақта енді кеше қайтыс болған адам енді бата жасайды ғой, бата жол дейді қазақта енді. Соның батасын жасап жатты. Сағат 10-ға таяғанда түгел отырған туыс-туған күбір-сыбыр болып кетті. Bir түрлі өңдер. Соны білмедім, ана жақтан жалғыз жеңгем бар болатын, өзіммен туған басқа туыстар бар ғой енді.
бірге туған жеңгем. Әрі жылады, бері жылады, әрі жылады, бері жылады. Содан кейін мен қайтыс болған сіңілімді айттым. Ана жеңгем соның қасында көп отырды ғой, айтқан бірдемелер есіне түсіп жылап отыр ғой. Айтқаны болса айтсаңшы, жылай бермей. Маған бірдеме дедім, айтсаңшы деп мен де жыладым. Содан кейін жеңгем жылай береді әйтеу. Сыңсып жылай берді. Сосын бір уақытта енді бір нәрсе айтайық. Енді үлкен кісілер келтіріп айтты әйтеу бірдеме. Менде ақыл жоқ. Содан кейін осындай анадарыңнан айырылып қалдық. Жаңа жүріп кетті, доғдырап барып едік. Қысылып жатыр дегесін. Анамыздың аты жөні? Зылиқа Нұрғазы қызы. Зылиқа Нұрғазы. Жеменейді ғой, е? Жеменейді. Қайсы ауыл? Жеменей ауданында. Ауданында. Әкем қызметкер болған ғой. Менің әке-шешем бұрын осы Зайсанның тумасы мына немене, Зайсан қаласының. Негізі Зайсан. Ан жаққа сол пәлем немене бірдеме жыл барып деген ол өз кішкенеміз. Сонымен осы сіңілімді ертесінде сіңілімнің өлімін әкелген жоқ бұл сіңілімді, көрген жоқ деді. Әкелмеді деп сөйлеп отырды. Оны айту шала-шарпы болып отыр, менде ақыл жоқ. Айту жүрді барды бірдеме оған. Не болып жатқанды білмеймін. Маған бір төбеден жай түскендей болдым. Жылап жатырмын, үмітіп жатырмын. Кейдесімді білмеймін не болғанын. Келген елдің бірін танымаппын, туыс-туғанын. Жоқ. Анау келмеді десем, кеше келді емес пе саған көрісіп жатты ғой, мынау келді десем, кеше келді емес пе дейді. Ойбой, маған не болған? Сөйтіп отырдым. Сонымен шешем қайтыс болған ертесінде ол кісінің неменесі болады ғой. Ел жиылады. Сонда құда бар, жегжат бар, туыс-туған ақылдасып жатты. Мына балаға барайық. Бармасқа болмады мынау. Әпекесі қайтыс болды, онда көрсетпесе, туған әпекесі. Күлпа, ана кімге? Күләнесі айтайық. Күләнесі. Енді мына анасы қайтыс болып жатыр. Ертең ол не болады? Шықса бізді айтады ғой. Мынау болмайды. Бізге немене болып қалады, қарыз болып. Барайық деп 5-6 адам кеткен, әйгім біледі қандай болады дегеніміз. Содан содар айту, алып кетті, айтып. Келет қазір не келе жатыр, 3 сағатқа берді деді. 4 адам еріп келді, 2 әйел 2 ер. Сіңілім кіп кішкене болып, өте арып кетті. Құшақтап жылады, ешқандай ештеңе айтпады. Әпекелі сіңілі болып, әпеке қашан келдің? Айырылдық қой екеуінен дегендей бір бұрынғы саушылығымызда солай болады, ондай жоқ. Өзінің жағдайында айтқан жоқ. Ешқандай бетінен сүйдім, жыладым, бірдеме айтамын, болмайды, ештеңе айтпайды, жылай береді. Содан 3 ай менің ана жердегі жатқан неменемді айта алмаймын. Күнім жылаумен кетіп жатыр. Мен әлде тамақты ішпеймін, ұйықтамаймын. Күнім жылаумен өтіп жатыр деп соны ғана айтты. Соны айтқанда менің осы сай сүйегім сырқырап тік тұра алмай кетті. Ана 2 өлімнен мына сіңілімдікі қиын болып кетті. Бұл қызым болып кеткен сіңілім, мен кенже сіңілім. Отырған қолымды өсіп, баладарым жетектеп, жездесін әке деп, әпекесін шешем, мен төренің қызымын деп, еркелеп жүретін. Жолдасым төре ғой. Сөйтіп жүретін. Осындай ауыр жағдайда шешем мен сіңілім 7-сін өткізіп, қуып оқшылық ат жақта бала шағам. Қайттым 7-сінен кейін. Жеңгелеріме 40-да келем деп сөйтті. Мәйкім білесен бірге сен келе алмайсың деп сөйтті. Енді келермін айтам жолдасыма бала шағама деді. Қайда? Айтқаны келді, бара алмадым 40-на. Одан сол өшіргенен баладарым жиылып теріп дайра отыр екен. Бір кәпеге немене берді. Қатым түсірді шешемді сіңіліме. Барлық осы өзіміздің енді орамдандар бар ғой енді. Алматыда өзін аштан жейіпті. Осындай баладарым бір сол жақсы міндетті атқарып қойыпты даярлап. Жолдасым ауру. 5 рет операция болған, қан басым, орнынан қозғала алмайды, естімейді, жүре алмайды, тұра алмайды. Оны да неше шақырды. Барушы, денсаулық жағдайы келмеді. Ауыр мәселе, отырады, берсеңіз жет. Жатады. Бұл түрмедегі Күләнесі қай жыл еді? 76, 4-ші ай ма 5-ші ай ма сол кез. Кішкенемін ол кезде мен. Ал енді мына қайтыс болған Күләшесі қай жыл еді? 68. 68. Жасы кетіпті ғой? Жасы кетті. Шешеңіз қай жылға?
Şeşem 33 жылғы қой жылайды, қой жылы. Kaç yaşında gitti? 87 жасында кетті, 90-да деп қойды енді қазақ бір жыл қосады ғой. Сонымен ол шешеммен жас жеткен адам әдетте қайтыс болса енді арманы жоқ бала шағасының алдында дейсің ғой. Бірақ анандай жағдаймен кетті, өте аяқ. Баланың дертімен кетті. Ал шешем кетіп, сіңілім қалса арман жоқ дейміз ғой онда. О да кетіп қалды жастай. Мына сіңілім мынандай болды. Содан шекарадан өткенде қу жаным ес-ақылымды білмеймін. Жылап өттім. Сонда жаңағы Күлән Есетаев түрмеден 3 сағатқа әкелді ма шешесін жерлеуге? 3 сағат. Жерлейтін күні әкелді ма, жоқ жерлеп болғасын ба? Осыған келгенде мен сол кезде менің миым істемейді. Сол білмейсіз. Мен сол жерден Қытайдан келдім ғой. Содан күн осы уақытта ауруым. Ешқандай артық сөз көтермей. Балаларыма ұрысып кетемін, айғайлап. Артынан өзім өкініп қаламын. Неге анаған шапшаң ұрысып жүрдім? Неге мен осылай болып кеттім? 3 сағаттан кейін алып кетті. Осы екі әйел, төртеуі де қазақ па? Төртеуі де қазақ. Төртеуі де қазақ. Сол екеуін айтты, Қаржау ауылдығы, сол ана қызымның тұрмыс құрған жері ғой. Сол жердің ауылдығының кәдірі деді. Сол жауапты болып әкелді деді. Сондай. Қаржау мен Жеменейдің арасы қаншалық жер? Білмедім оны. Мен әйел адамға қанша екен. Осы Алматы менен неменен Ұзынағаштың аралығында едім. Күләннің суреті ғой. Күләннің суреті. Күлән 76 жылға жас келіншек. Міне 3 айдан бері осы 8 айдан бері түрмеде. Түрмеге түсіп 3 айдан кейін апайы қайтыс болады, Күләш. Одан кейін ертесі шешесі қайтыс болады. Ал енді сіздің өзіңіз Есетай Гүлпан 61 жылғысыз. Okay, ladies and gentlemen, let us continue it in English. Today we have a special visitor. Her name is Есетай Гүлпан. This is her Kazakhstan ID card number. This is her Kazakhstan ID card. And her card number is 030875109. And that's the next side of her Kazakhstan ID card. Есетай Гүлпан, name Gulpan, family name Есетай, and she born 16th March of 1961. Есетай Gulpan, she said she immigrated from China to Kazakhstan 11 years ago, and she said her sister Күлән Есетай, name is Күлән, family name Есетай, arrested in China at March of 2018. Күлән Есетай, Chinese citizen, born at 1976, married in Jimunay County of Ili Kazakh Autonomous Prefecture, and they have one little village in Jimunay County called Karjao. She is staying at Karjao and arrested at Karjao at the March of 2018. After Күлән Есетай arrested after 3 months passed, the 18th June of 2018, her sister Күләш Есетай died. Күләш Есетай live at Jimunay County of Ili Kazakh Autonomous Prefecture. Күләш Есетай born at 1968, and after her sister arrested at March of 2018, after 3 months passed, that her sister detained at the Tour education camp, Mrs. Күләш Есетай died because of stress, disappointed, and anger and scare of Chinese government. She died suddenly after 3 months. After Күләш Есетай died, her mother, Zilika Nurgaza, her mother, at Zilika Nurgaza, 87 years old woman, died after her daughter died. One day passed, Zilika Nurgaza died. And Mrs. Gulpan Есетай said she didn't know when she little sister Күлән Есетай arrested, and after her sister died, the 19th
June of 2018, the relatives and the neighbors said to her, "Your one sister already arrested, and your sister died because of her sister arrested," and she gets that news in 19th June of 2018, and but the Chinese office didn't allow the Kulan Esetai in re-education camp. The Chinese office didn't allow Mrs. Kulan Esetai join her sisters. When her sister died, the Chinese office didn't allow her going to join that national habitat, and after her mother died, the 20th June of 2018, the Chinese officials allowed Mrs. Kulan Esetai for 3 hours to meet their sisters, and this is happened in China. 2 male and 2 female Chinese officials led Mrs. Kulan Esetai come to Jimunai County, joined the national habitat. When they died. OK， 我再次用中文呢叙述一下。今天我们的访问者是Esetai Kulpan，这是他的哈萨克斯坦身份证号Alan，这是他的哈萨克斯坦身份证，他的号码是0308751090，0308751090。这是Esetai Kulpan，这是他的身份证号的02个。另一面Esetai Kulpan，他是1965年出生的，已经搬到哈萨克斯坦早就11年之前搬到哈萨克斯坦。然后他说，他的妹妹Esetai Kulan早在2018年3月被中国当局非法逮捕，中国当局非法逮捕，2018年3月被逮捕。Esetai Kulan， 他的名字是 Kulan， 姓是Esetai，他是1976年出生在这个吉木奈县，伊犁哈萨克自治州吉木奈县。6月18日，就是他的妹妹Kulan Esetai被逮捕3个月之后，他的姐姐Esetai Kulan 2018年6月18日去世了。他是1968年出生的，去世于2018年6月18日。2018年6月19日，给Esetai Kulan下葬的时候，中国当局没有给他的妹妹参加葬礼。他的妹妹Kulan Esetai在吉木奈县的在教集中营，而他的姐姐Kulan Esetai进行了葬礼。2018年6月19日。可是第二天，2018年6月20日，他们的妈妈Zeliha Nurgaz女士去世了。Zeliha Nurgaz当时是87岁，一个女儿去世了，一个女儿被关到集中营。他们的母亲无法承受如此大的压力，Zeliha Nurgaz，结果2018年6月20日去世。结果他母亲去世的时候，他们的亲戚采取这个当局要求让他这个监狱里面的他的女儿Kulan Esetai参加葬礼。结果卡照相的这个2位男士，2位女士，就是2位政府官员，2位女政府官员，让他来参加葬礼，才参加了3个小时，然后重新把他关到集中营。OK， Let me confirm again. Mrs. Esetai Kulpan, Kazakhstan citizen, born at 1961. Her sister Esetai Kulan, arrested at the March of 2018. She is born at 1976, and after her sister Kulan Esetai arrested after 3 months, her second sister Kulash Esetai, her second sister, born at 1968,
She died the 18th June of 2018, and the relatives gave her a funeral. 19th June of 2018. After one day passed, they make one funeral as hold a funeral. They hold a funeral for the Mrs. Kulash Esetai. But Chinese officials didn't allow her sister Kulan Esetai attend that funeral. When her sister died, Mrs. Kulan Esetai stayed at re-education camp because Chinese officials didn't allow her join that funeral. But after Mrs. Kulash Esetai died and hold a funeral 19 June of 2018, their mother, Zalika Nurgaza, named Zalika, family name Nurgaza, died 20th June of 2018 because of despair, because of the anger, because of stress, because of scare. The mother Zalika Nurgaza died. When Mother Zalika Nurgaza died, Chinese officials let her daughter Kulan Esetai released from jail for 3 hours, and let her attend that funeral. But after 3 hours, they put Kulan Esetai again to re-education camp. When her mother died, Zalika Nurgaza is 87 years old. And Mrs. Kulan Esetai said she don't know if the another relatives dead or alive in China. Okay, ladies and gentlemen, if you have any, if you want to know any information about re-education camp in China, just come to Kazakhstan or call us. Our mobile phone and WhatsApp +7747 0639031。如果你们想获得有关新疆在教育集中营的任何资料，请尽管与我们联系。我的电话号码和 WhatsApp 是正7747063903。Thank you very much. Bye bye.